Келесіз сөзді Абдуахат Қара, тарихшы, ғылым, үлкен ғалым осы Стамбул университетінде мен бір күні барғанда Абдуахат Қараны танисыңдар ма дегенде бүкіл студенттер орнынан тұрып айтты ғой, ай Абдуахат аға деген өте үлкен ғалым деп әше қол шапалақтап кетті ғой. Сол себептен Абдуахат аға біз әр қашанда есімізді осы Турцияға барғанда Стамбулға барғанда біз осы Турцияға Абдуахат ағамыздың не үйіне барғандай болып сеземіз. Себебі бүкіл ғалымдар сізді біледі, біз білеміз. Сол себептен көптен көп рахмет бүгін біздің конференцияға қатынасып отырғаныңызға. Осы Абайды ұрықтап жүрген, Абайды насихаттап жүрген бірдің дегейсіз, сізге сөз аға. Көп рахмет сіздерге. Микрофон дауысын азайтып, жаңғырып кетпесін. Құрметті конференция қатысушылары, ең алдыменен осы конференцияны ұйымдастырып отырған Ұлттық академиялық кітапханаға және Үмітхан қарындасыма, басқа да еңбегі өткен азаматтарға үлкен алғысымды айтамын. Әрине, әзір қиын қыстау күндерді бастан кешіріп отырмыз. Мына коронавирус деген бір пәле шығып бізді үйге қамап қойды. Бірақ Құдайға шүкір, технологияның арқасында ол қамаса да біз бой бермей бас қосып отырмыз, құрметті достар. Бұл да технологияның арқасы. Сондықтан осындай алқалы жиынды ұйымдастырып отырған Үмітхан қарындасым, саған көп алғыс айтамын. Енді мен уақытты оздырмай дереу өзімнің тақырыбыма өтейін. Менің тақырыбым Абайдың түркі дүниесіндегі орны мен маңызы. Құрметті достар, жаңа Мұхтар Әуезов институтының директоры Кенжахан Матижанов өте дұрыс бір сөз қозғады маған ұнады. Ол кісі айтты, біз деді Абайды неге үнемі ұлттық тұрғыда қараймыз, неге оны қазақ-қазақ деп қазақи тұрғыда тар шеңберді аламыз, неге оны біз адамзаттық тұрғыдан зерттемейміз, неге халықаралық көлемде біз Абайға, Абайдың еңбектеріне, ойларына қарамаймыз деді. Міне өте дұрыс идея. Міне мен бүгін де сондықтан Абайға түркі дүниесінен қарамақшы. Өйткені біз таяуда Абайдың еңбектерін түрік тіліне аудардық, бір қатар түрік ғалымдармен бірге. Сонда менің тағы да көзім жетті. Абайдың еңбектері тек қазақ үшін арналған емес. Оның еңбектері, сөздері, өлеңдері, қара сөздері бүкіл түркі дүниесіне арналған. Мен сіздерге айтар едім, кейдегі намыстанамыз Абай қазақты ауырсын қалды. Сол жерде сол қазақ деген сөздерді алып тастаңыз. Сол қазақтың орнына өзбек жазыңыз, немесе татар, немесе түрік, немесе түркмен. Сонда оғыстер бұны жатырқамайды. Өйткені ондай кемшіліктерде бүкіл түркі дүниесінде бар. Сондықтан бұл айтылған сөздер менің ойымша тек қазаққа қаратылған емес, бүкіл түркі дүниесінде бұдан алатын үлгі өнеге насихаттар бар. Бірақ бұл жерде менің ойымша ойшыл Абай әрине қазақ болғаннан кейін ол басқа халықтың сынағысы келмеді. Бірақ әлгі бір сөз бар ғой қазақта, бір мақал: қызым саған айтам, келім сен тыңда дегенде, ол қазақ айтқан. Менің ойымша оның сөздері бүкіл түркі дүниесіне арналған. Сондықтан біз Абайды осы тұрғыдан көп зерттеуіміз керек. Абайды түркі халықтары тұрғысынан зерттеуіміз керек. Өйткені Абай тек қазақ емес, түркі дүниесінде жақсы білген. Бірақ енді біздің зерттеулерімізде біз бұны көре алмаймыз. Абай дегенде Абайдың өскен ортасы, білімі дегенде орыстарды ғана айтамыз. Орыстың пәлен ақынды оқыды, пәлен шығармасын зерттеді деп. Дұрыс, оған қарсылығымыз жоқ. Ол айтылғанда дұрыс. Бірақ Абайдың түркі дүниесін білгенінде ақиқат. Өйткені менің ойымша, құрметті туыстар, 19-шы ғасырдың соңғы ширегі менен 20-шы ғасырдың бірінші ширегі арасында түркі дүниесі зиялылар арасында қарым қатынас бүгінгі зиялыларға қарағанда әлдеқайда күшті болды. Бүгін әрқандай технология бар, барыс келіс бар, еліміз тәуелсіз, бірақ түркі дүниесі зиялыларының бір біріне араласып құрласқанын көрмейміз. Неге? Көбінде келеді үлкен конференцияларда,
İstanbul'da, Ankara'da, Astana'da, Taşkent'te kezdesek kepkalar. Bırak ara katnas görmeyiz. Bırak o gezde baredir, jene tilderde birbirine öte yakın idi. Esirese o gezde İsmail Gaspirinski'nin rolü bundan zor oldu. Ülkün İsmail Gaspirinski özünün tercüman gazeti bütün Türk dünyasında okulup durdu. O 1883'ten bastak çıkıp 1918'e deyin çıkıp durdu. O gazetler özlerinizde de malum. Samarkand'dan İstanbul'a, Orunbor'dan Taşkent'e deyin bütün Türk dünyasında ziyalılar arasında okulup durdu. Sonra ben katar, benim oyumuşa, söz köp uzatmayayım. So gazete arkalı, bunun delili de var, sizlere ayırtayım. Sizler Kazak gazetinde Alikan Bökeyhan'dan, Mırcakıp Duğulat'tan, Ahmet Baytursun'dan, tıpte Şakir'in Kuday Berdoğlu'nun İsmail Gaspirinski Tural sözlerini okumuşlar. Onda ülken kurmetli göresizler. Tıpte Şakir'in Kuday Berdoğlu İsmail Gaspirinski'ydi. Benim üstazım deyip Cumhur Bakalaydı. Demek o yüzden ciddi tercüman gazetini okup durdu. Buradan Abay'da kalsı kaldı devimiz agattık bu olarak. Abay ülkünü bütün dünyanın karab oturdu. Oruç ziyalıların karab oturduğunu da yine Türkiye Müslüman halklarına da bıraktı. En sonku bir aytarım. Abay'dan çıkarmalarında ben avgarmanda tağı gözüm çekti. Köptögen türkü sözleri kezgedi. Yendi onların köbüsü ne de endeklerinde Arapça sözleri de ötken. Arapça sözler neden bölgün? Bırak onların köbü Arapça deyin sözlüm menşe 50% keminde bugün Türkiye'nin Türk dilinde tağı da köbedi. Atatürk vaktinden gelip bu da çevre Arap sözleri de alkışladı. Bırak son özünde bugün son söz. Demek onun beri Arap sözü demez. Tübri Arap olduğu mümkün. Bırak İsmail Gaspirinski, nemese başka ziyalıların Türkiye emekleri özel okkandan gelip belki Abay onu Arapçadan emez, so Türkü sözde kullanılan olduğu mümkün. Sonduktan biz Abay'ın diline bu canın denilen birimiz gerek. Ben Arap sözde çıkabilmeyip, bugün Kazakça'da da Arap tübürlü kod söz var. Bırak Kazak kullanıp otur. Onun bir sırasının erini ateistik kovamda unutup gittik. Bırak bunu köy vezir Türk tümde ömür sürüp yatır. Yeni kurmetli ustalar, vaktim bolduğu değil mi? Ümitkan köp soza vermeyeyim. Başka elbisesine de vakit vereyim. Sonduktan ben korut aytarım. Biz Abay'da tek uttuk Kazaki turgudan gana emez. Sonumun kadar Matı Canıp Aytkan'da adam zattık turgudan. Esirese türkü dünyası Rus'tan saralığımız yürüdük. Yani bu türkü dünyası için ötemamızı sonduktan ben aytar edin. Abay tek gana Kazak'tın ulu akını o işlemiz. O sonumun kadar türkü dünyasında ulu akını yani o işi bu esepteledi. Nazarlarınızla rahmet. Құрметті қатысушылар бүгінгі конференциясының жалпы Абдуахап Қара деген өте бір маңызды әңгіме айтады. Мен енді біраз конференцияларды тыңдап жүрмін ғой. Мен енді Абай танушы емеспін. Жалпы қазір осы оқырмандар, осы конференцияға қатысып отырған біздің кітапханашылар, ғалымдар, ғалымдар дегенде бір жақсы-жақсы мәлімет алды деп мен ойлаймын. Өте дұрыс айттыңыз. Дүние жүзіне танымалы белгілі жаңа Сократпен қастып жатыр ғой. Абайды осы деңгейге біз өзіміз қазақ елі көтеруіміз керек. Тек қана қазақ емес деп сен айттыңыз ғой. Өзбек те, тәжік те, барлық түрік елдерінің абайы болып табылу керек деп. Аға, көп рахмет сізге.